Амалыстарға қадырменді интернет әркелер, бүгінгі біздің өткен сабағымыз, яғни клиникалық жағдай. Осы клиникалық жағдайда негізгі мақсаты коммуникативті және клиникалық дағдылардың емханалық жағдайда бес клиникалық остеохондрозды диагностикалау үшін қолданамыз. Яғни тапсырма, интерн науқастан бел омыртқасы остеохондрозы бойынша сұрақ қояды. Интерн жағдайды таңдауға және бағалауға науқастан анамнезін жинап, клиникалық және лабораторлы инструменттерді зерттеу жүргізеді. Интерн бел остеохондрозын диагностикалап және алғашқы медициналық көмекті көрсету поликлиника деңгейінде, яғни бірінші медициналық көмекті көрсету деңгейінде іске асырады. Симулятор стандартталған науқас. Клиникалық жағдай Мұханов Алмас, 37 жастағы науқас, емханаға бірінші рет жалпы тәжірибелі дәрігерге бірінші рет келді. Кіріңіз, науқас. Саламатсыздар, келіңіз. Келіңіз. Сіздің аты жөніңіз кім? Мұханов Алмас. Алмас, жасыңыз нешеде? 37. Қайда жұмыс жасайсыз? Компанияда. Маған қандай шағымдармен келдіңіз, Алмас? Белгілі болды. Белгіліңіз. Ауырсыныңыздың сипаты қандай? Қатты болады, ашықсыздар болады. Ауырсыныңыз басқа аймақтарға таралады ма? Иә, белінен бастап, аяғының ұшына айналған қандай. Ауырсынуды қандай да бір іс-әрекеттер не күшейтеді ауырсынуды? Отырғанда, тұрғанда резко қимыл жасасам, жөтеп басам, үшкіп басам, сразу күшейеді. Тағы қосымша қандай шағымдарыңыз бар? Сол бауыз, оңай аяғым, әсер болады, әсер көп жүре алмайды, тез шаршы жұмыс. Қашаннан бастап болып жатыр? Кеше болды. Кеше болды, да? Немен байланыстырасыз? Кеше үйде машина жөндеп тұрған кезде ауыз алып көтергенде содан бірден ұстап қалдық. Бірінші рет маған келіп тұрсыз иә дәрігерге қазір. Өздігіңізден қабылдадыңыз ба бірден? Особо ештеңе ешкен жоқпын, только кеше фастын бірден жаттым. Әсері болды ма? Жоқ. Әсері болды ма? Бұрын қандай аурулармен ауырғансыз? Басыңыздан өткерген аурулар? Тек криппен ауырған басқа, серьезный шығын. Гепатит, венерологиялық аурулар, кетер ауырмаған сізе. То есепте тұрасыз ба дәрігерден алдында өз ауруларыңыз бар? Жоқ, өзі тұрмайсыз. Тұқым қалаушылық аурулар бар ма? Артериальная гипертензия, сахарный диабет? Жоқ. Ондай аурулар жоқ. Осыған дейін операция, травма, қан құйылулар болды ма? Ондай болған жоқ, иә. Қандай да бір заттарға аллергияңыз бар ма? Сол, только и цитрусқа аллергия бар. Аллергия қалай көрінеді? Ұстаған кезде жейміз кішкене сол денем қышып кішкене жоқ шығады. Зиянды әдеттеріңіз бар ма? Жоқ, ешқандай. Қазір диагнозын анықтау үшін сізді жалпы қарауға рұқсат бердіңіз. Науқастың намастеник типті науқас, бойы 1,70 сантиметр, салмағы 75 килограмм. Физикалды тексеру барысында онкологиялық тексерістер жүргізілді, перифериялық лимфа түйіндері ұлғаймаған, жалпы жағдайы ауырсыну сезіміне байланысты орташа ауырлық дәрежесіне жақын болып келді. Тері жабындыларымен бөлінетін шырышты қабаттары ақшыл түстес, таза, бөлімдісіз. Дене температурасы 36-6 градусқа тең. Өкпеде везикулярлы тұныс, сырылдар жоқ, жүрек тоны анық, ырғақты. Жүректің жиылу жиілігі 74 минутына, артериалды қысымы 110-70 сынап бағанына тең. Тілі таза, ылғалды, кеуде торы дұрыс пішінді, ешқандай деформациялар жоқ, іші жұмсақ, ауырсынусыз, тұныс алуға қатысады. Бауыр қабырға доғасы денеде ауырсынусыз, соққылау симптомы екі жақтан да теріс, дефекация және зар шығаруы қалыпты. Неврологиялық тексергенде науқастың несі анық. Алмас, қазір сіз қайда отырсыз? Дәрігердің қабылдауында. Бүгін қандай күн? Бүгін 1-ші сәуір. Науқас уақытты және кеңістікті дұрыс анықтайды. Көз саңылауы және қарақшығы екі жақта бірдей орналасқан. Қазір
қозғалысын анықтаймыз, сіз қазір мұнда қараңыз. Басыңызды бұрмай, көзіңізбен осында қарайсыз. Қозғалмасының қозғалысы сақталған, мысалын белгілері жоқ, аккомодация, конвергенция сақталған. Және де сіз беті науқастың симметриялы науқас, қасыңызды көтеріңізші. Көзіңізді қатты жұмыңыз. Тісіңізді көрсетіңіз. Және де қазір үш күнетін тамақтарын, точкі, нүктелерін тексеремін. Ауысының бар ма? Енді? Жоқ. Енді? Жоқ. Үш күн еркін тұзамақтарын шығатын кезеңде ауырсынуға жоқ. Тіліңізді шығарыңызшы? Тілі орта линия бойынша жұтыныңыз. Жұтының барысында ешқандай ауырсынуға жоқ, жұтының артысы сақталынған. Енді қазір бұл жүректердің сіздің күшін тексереміз. Ол үшін менің екінді қысыңыз қатты. Қолыңыз осы айыза, маған қарсыласыңыз. Бір. Енді қолыңызды созыңыз. Қолыңыз қарсыласыңыз. Бұл шығыптердің күші сақталған. Енді аяқтың күшін кетсер үшін аяғыңызды осы алдыға қарай көтеріңіз. Созыңыз. Маған қарсыласыңыз. Күші сақталған, енді бұл шүріктерінің тонысын тексереміз, болып көрсетіңіз. Екінші болып көрсетіңіз. Тонысындағы қол көріктерінің сақталған, аяғын көріп. Қазір сіз ромбер қалпында тексереміз, ол үшін орныңыздан тұрмыз керек. Орныңыздан? Иә. Ауырсының синдромына байланысты, науқасының ромбер қалпында тұра алмайды. Координациялық пробалар, көзіңізді жұмып, қолыңызды алға созып, сұқ саусағыңызды орныңыздың ұшына келіңіз. Координациялық болды. Координациялық пробаларды дұрыс және өте сенімді жасайды. Енді рефлексерді тексереміз. Ол үшін қазір қолыңызды осылай бір-бірінің бұлай қойдыңыз. Рефлексерді. Симметриялы. Енді тізе рефлексерді тексереміз. Симметриялы рефлекстер сақталған. Ахилл рефлексі оң жақта тарпитті. Нәмеде енді сізге қосымша тексеру үшін сіз мына бюджеттаға жатуыңыз керек. Иә. Аспай. Иә. Атқаныңызбен жатыңыз. Қазір сізде менингиал симптомдарды тексеремін. Ең бірінші ол жүйке бұлшықтың ритмділігі. Қазір сіз иегіңізді кеудеңізге тигізуіңіз қажет. Жүйке бұлшықеттерінің ригидтілігі симптомы теріс болып келеді. Және де Брудзинский жоғарғы симптомы теріс. Брудзинский ортаңғы симптомы теріс. Және де қазір Брудзинский төменгі және керінгі симптомын қараймын. Брудзинский төменгі теріс, керінгі симптомы теріс. Енді сізде тағы сезімталдықты тексеремін. Ол үшін. Сезесіз ба?
Сезесі ба? Екі жақта бірдей болып сезініп тұр ма? Ха, ясы. Сезілді, да? Енді патологиялық белгілер Бабинский белгісі. Патологиялық белгілер жоқ. Бабинский симптомы теріс. Енді локальный тексеру керек, ол үшін сіз ішіңізбен жаңыз. Ішімді. Бел лордозы жазылған. Қазір мен сізді басамын, қай жерде ауырсынып бар екен айтыңыз. Сөп кішкен. Ай. Бел сегіз көз аймағында ауырсыну бар. Және де паравертебральды аймақтарда. Кішкен ауырсынды. Ауырсын? Аха. Л үшінші, төртінші, Л төртінші, бесінші, Л бесінші және Эспер аймақтарындағы паравертебральды аймақтарда ауырсыну бар. Түзу бұлшықеттерін. Қазір, пауза қойдыр. Мұны не?